В суде Алматы завершился процесс по делу резонансного ДТП с участием автобуса, в результате которого погибли 3 человека. Напомню, что в декабре прошлого года пассажир ударил водителя по голове в ходе конфликта. Женщина потеряла сознание и въехала в остановку. Стороны приступили к прениям, на которых прокурор запросил 8 лет лишения свободы для обвиняемого. Водитель автобуса тоже выступила в суде. Гособвинитель отметил, что судом были изучены все вещественные доказательства, записи с видеокамер, результаты экспертиз. Они все подтверждают полную вину подсудимого. Он признан вменяемым, обвиняет мужчину в хулиганстве и причинении смерти по неосторожности. Ахметжан Дархан Маратович, Казахстан Республикасы Кылмыстык кодексінің 293-бабының 1-бөлігі, 351-бабының 3-бөлігі кінәлі деп танып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 293 бабының 1-ші бөлігімен 2 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын тағайындаңыздар. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 351 бабының 3-ші бөлігімен 8 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындаңыздар. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 58 бабының 3-ші бөлігін қолданып, онша қатаң емес жазаны неғұрлым қатаң жазасы сіңіру арқылы түпкілікті 8 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын тағайындап, жазасын қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша төмен мекемелерге жолдаңыздар.